Петропавлда қоғамдық көлікте жол жүру құны қымбаттауы мүмкін. Бұл мәселе бүгін Нұр Отан партиясының облыстық филиалында өткен дөңгелек үстел барысында талқыланды. Жиынға депутаттар, мемлекет орган қызметкерлері мен қоғамдық ұйым өкілдері қатысты. Петропавл қаласында жол ақысы соңғы рет осыдан 3 жыл бұрын көтерілген екен. Тариф ол кезде 50 теңге болып бекітілгенде, дизельдік отынның 1 литрінің бағасы 70 теңге тұрған. Қазір 115 теңге, яғни арадағы айырмашылық 57%-дан жоғары асып кеткен. Облыстық автокөлік одағы қауымдастығының төрайымы Галина Семенова бағаны көтеруге түрткі болған бірнеше себепті мысалға келтірді. Жол ақысы кетіп жатқан шығынды толығымен ақтамағандықтан кейбір жолаушы тасымалдаушылардың жағдайы мәз емес. Жанар жағармайдан бөлек көліктің саймандары қымбаттады. Жөндеу жұмыстарын жүргізуге кейбір жолаушы тасымалдаушылардың артық қаражаты жоқ. Жұмысшылардың да жалақысын көтеру қажет. Сол себепті білікті кадрлар жетіспейді. Қаржының тапшылығынан экологиялық таза көлік болып саналатын троллейбустардың тоқтатылғаны белгілі. Галина Семенова, егер дер кезінде шара қолданбасақ, тағы да бірнеше маршруттық бағыт жабылуы мүмкін дейді. Жол ақысын шамамен 70-75 теңгеге дейін көтеру жоспарланып отыр. Алдағы уақытта жаңа тариф бекітілген жағдайда жалпы қалалық жол жүру билетінің бағасы сақталады. Қазір оның құны 4800 теңге. Жол ақысын көтеруге қатысты мәселе Нұр Отан партиясы ұйымдастырған айқын тариф жобасы аясындағы дөңгелек үстел барысында талқыланды. Бұл жобаның мақсаты көпшілікке тарифті көтерудегі себептерді түсіндіріп, барынша мөлдірлікті қамтамасыз ету. Бүгінгі жол жүру құнына қатысты мәселе әзірге тек ұсыныс қана. Алдағы уақытта оның әлі талқыланары сөзсіз. Десе де біз бұл жөнінде халықтың пікірін білу жөн көрдік. Өте қымбат. Пенсионерлерге аз ғана пенсия алады. Көбі ең төменгі пенсия алады төменгі мөлшерде. Қалай жүреді ол адамдар? Қазір да ақша алу керек жұртқа. Былай қаланың осы шетіне бер шетіне шыққанның өзінде де өте қымбат. Әрине қарсымыз, көбі қызметкерлердің жалақысы аз, 75 теңгеге тұрмыс өте қиын. Будет дорого, придется пешком ходить теперь. Танаш Хамзина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.